Сәлеметсің бе оқушым, менің түсіндіретінім үшінші сабақ. Көп таңбалы сандар, сандардың реті. 1 миллион көлеміндегі сандармен танысып, көп таңбалы сандарды оқуды, жазуды, салыстыруды үйренеміз. Енді біз цифрлар неше десе математикада, ол цифрлар бар жоғы 10 цифр бар. Ал сан мен цифрдың сандар шексіз көп. Мысалы, қазақ тілінде 42 әріп бар, сол 42 әріптің көмегімен біз бар кез келген роман, повесть, кітап жаза береміз ғой. Сол сияқты осы 10 цифрдің көмегімен 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 соның көмегімен біз шексіз көп сан құрастырамыз. Енді бір ғана цифрдан тұратындар, бір таңбалы сандар. Екі цифрдан тұратындар, 10-нан бастап 99-ға дейін екі таңбалы сандар. 100-ден бастап 999-ға дейін 3 таңбалы сандар. 999. Енді 1000-нан бастап 4 таңбалы сан, сол сияқты кете береді. Енді 1 миллион көлеміндегі сандармен танысып, соларды дұрыс оқуды үйренеміз. Мысалы, 4 таңбалы 4378 болсын. Бұл жерде 8 бірлік, 7 ондық, 3 жүздік, 4 мыңдық бар, иә? Енді қараймыз, осы жерде бірліктер класы, мынандай кесте бар кітабымызда, бірліктер класы, екінші класы, мыңдар класы, одан кейін миллиондар класы деген. Мысалы, біз осының соңына тағы да бір сандарды тіркеп жазатын болсақ, 1, 5, міне. Бізде мынандай пайда болды. 4 миллион 378215. Мынау 215. Егер былай болса 378215, одан кейін ол бізде қаншалы? 4 миллион 378215. 1 миллион дегеніміз міне, бірден кейін соңында 6 0 болса 1 миллион. Егер 1 0 болса 10, 2 0 болса 100, 3 0 болса 1000, одан кейін 10 000, 100 000, 1 миллион болып кете береді. Енді қараймыз осы жерде. Класта, мынау бізде бірліктер класы, мынау мыңдықтар класы, одан кейін миллиондар класы. Енді біз соңынан бастап санап жатырмыз ғой. Мынау 1, 2 деген сияқты. Кластар да, разрядтар да соңынан саналады. Мысалы, мынау бірінші класс болса, мынау екінші класс, иә? Мына бірінші кластың 3 разряды бар. 1, 2, 3. Екінші кластың 3 разряды бар. 1, 2, 3. Тестте мұндай сұрақтар болуы мүмкін. Бірінші кластың үшінші разрядын көрсет десе, ол бірінші кластың үшінші разрядында қандай сан тұр десе, ол 2 деген сан тұр. Міне бірінші класс үшінші разряды. Екінші кластың бірінші разряды десе, міне мынау екінші класс, мынау бірінші разряды. Бірінші кластың екінші разряды ол мынау. Екінші кластың үшінші разряды десе, міне мынау бірінші класс, мынау екінші класс, 1, 2, үшінші разряды ол 3 болады. Демек, есте сақтаймыз, қайталаймын. Разрядтар да, класстар да соңынан бастап саналады. Мынау бізде бірінші класс, екінші класс, әрбір осында 3 сан болып кете береді. Егер мына жерде 5 тағы да 7 болса, мынау бізде үшінші класс. 724 миллион 378215 деген сөз. Міне бірінші класс. Бірінші класс, мынау екінші класс, мынау үшінші класс. Осы жерде кластың ішінде әрқайсысы мынау бірінші разряд, мынау екінші разряд, мынау үшінші разряд. Бірінші, екінші, үшінші разряд. Есте сақтаймыз осы нәрсені, өте жақсы түсініп алуымыз керек. Міне кітапта да есіңде сақта деп жазылып тұр екен. Әрбір класта 3 разрядтан бар. Әр класс бойынша разрядтардың атауы ұқсас. Бірліктер, ондықтар, жүздіктер. Сол сияқты оқып аламыз жақсылап ережені. Сандарды оқы және салыстыр. 5980, 9000. Қандай белгі қоямыз? Кіші белгісін қоямыз. 125, 55000, 352, 33000, 100000, 55, 489 000, 213 478, 650 000, 65 000. 999 мың, 999, мына жерде 1 миллион. Қандай белгі қоямыз? Мына жерде кіші белгі, кіші белгі, кіші белгі. Үлкен белгі, үлкен белгі, кіші белгі. Демек, мына екеуінде ғана үлкен белгі, қалған төртеуінде кіші белгі қояды екенбіз. Енді қараймыз. Сандарды өсу ретімен орналастыр. Мынау 100 мың, 11, 101 мың, 110, 110 мың, 100, 101 мың, 1. Енді қараймыз. Ең кішкентай қайсы болады? Нөмірі 3-тен бастап орындайық. Ең кішкентайы бізде 100 мың, 11. Нөмірі 3-ші есеп. 100 000, ең кішкентай өсу ретімен 100 000, 11 болады. Міне мына тұрған сан. Одан кейін 101 000, мына жерде 110, мына жерде 1. Демек, 101 000, 1 болады. Одан кейін 101 000, 110 болады. Одан кейін 110 000,
100 болады. Өсу ретімен жаздық, демек кішкентайдан бастап үлкенге қарай жазып шығамыз. Енді одан кейін есте сақтау, есте сақтауларды жақсылап оқып қайталап аламыз. Енді мына жерде 4-ші ай есепке қараймыз. Шетелдік турист айтылған сандарды жазып алғысы келді, бірақ есту бойынша жазғандықтан көп қате жіберді. Оған 505-ті айтты, ол 5005 деп жазды. Демек ол 505 десе, бірінші 500-ді, одан кейін 5-ті жазды. Ол дұрыс емес, мынау 5005, иә? Демек 505 қалай жазылады? 4 турист жазған сандарды оқы дейді. Осыны жазуға көмектесекші біз. 505 деген ол мынау болады. Енді 550-дің орнына, міне 550 деген былай, ол 550 десе былай жазды, 500 одан кейін 50 деді, ал 5050-дің орнына 5000 одан кейін 50 деді, ал 5050 қалай жазылады, міне 5050. Енді ал турист жазған сандарды оқиықшы, турист жазған, туристке айтылған сандарды дұрыс жазып көрсет деген ол бізде асы болады екен, асы тек қана оқу. Енді оқиық мына сандарды. Турист қате қалай жазды? 5005-ті жазды. 50050-ді жазды. 500050 деген сандарды жазған екен. Ары қарай жалғастырамыз. Нөмірі 5-ші есепте былай дейді. Көп таңбалы сандарды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде қалай жазуға болады? Қараймыз, бірлік, ондық, жүздік, мыңдық, одан кейін 10000-дық, иә? 70000, 1362. Демек, мына сандарды біз не істейміз? Разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жазып шығамыз. Мына жерде қандай болады? Бірлік, бірлігі бар, ондық пен жүздік жоқ, мыңдығы бар, 10000-дығы жоқ, және 100000-дығы бар, иә? Сонда не болады мына жерде? 900000 қосылған 2000 қосылған 5. Ал мына жерде 400000 100000-дығы бар, және 50000 10000-дығы бар, және 1000-дығы бар, иә? Енді мына жерде 200000 және 50000 10000-дығы бар, 1000-дығы жоқ, 400 қосылған 50 қосылған 2. Және мына жерде 900000 қосылған 50000 қосылған 400 қосылған 2. Міне осылай өзіміз кез келген бір санды жазамыз да, сомен жазып көреміз. Енді 6-шы тапсырма мен оқушының өзіне қалдырамын. Дәл осылай разрядтық қосылғыштардың қосындыс түрінде жаз дейді. 7591 десе, 7000 қосу 500, қосу 90, қосу 1. 1782, 1000 қосу 700, қосу 80, қосу 2. Дәл осылай қалғанын жазып шығамыз. Енді 7-ші есепті теңдеудің көмегімен шығар. Қала мектептерінің бірінде бастауыш сыныпта 260 оқушы, ортаңғы сыныпта 140 оқушы, ал қалғаны жоғары сыныпта оқиды. Егер мектепте барлығы 980 оқушы болса, жоғары сыныпта қанша бала оқиды? Енді біз барлығы 980 оқушы екенін білеміз. Демек не істейміз? Бастауыш сынып пен ортаңғы сыныпты қосамыз да, нөмірі 7. Бастауыш сыныпта 260, қосылған ортаңғы сыныпта 340. Осыған жоғары сынып оқушыларын қоссақ, барлық мектептегі оқушылардың саны шығады. Енді мынаны қосамыз, қанша болады? 200-ге 300, 500, 60 пен 40, 100 болады. 600 қосылған x тең болады 980. Ары қарай бізде кәдімгі қарапайым теңдеу болды. 980-нен 600-ді азайтамыз, x тең болады, сонда 380. Енді орнына қоям, 260 қосылған 340, қосылған 380 тең болады 980. 980 тең 980. 980 тең 980 деп жазып қоямыз. Міне осымен 7-ші есебіміз аяқталды. Енді 8-шісінде әрбір оқушы өзінің мектебінде қанша оқушы оқиды. Мысалға 2345 бала оқыса, 2000 қосу 300, қосу 40, қосу 5 деп соны жіктеп жазамыз разрядтық қосылғыштарға. Енді ойлан және жауап бер дейді. 9-шы есеп. Алия мен Айнаның салмағы бірге алғанда 40 килограмм. Айна мен Болат бірге алғанда 50 килограмм. Болат пен Серік 90 килограмм. Серік пен Арман бірге 100 килограмм. Арман мен Алия 60 килограмм. Алияның салмағы қанша? Қазір біз осы есепті шығарамыз. Жалғастырамыз. 9-шы есепте бізде барлығы қанша бала бар? Алия, Айна, Болат, Серік, Арман. Бесеуі. Мен соның бесеуінде жаздым. Және мен әрқайсысын, біз қанша килограмм екенін білмейміз ғой. А, Б, С, Д, Е. Бұл бізде зерттеуші ойлан және жауап береді. Логикалық есеп.
Бес баланы салмағы әр түрлі болғандықтан мен оны бес түрлі әріппен белгілеп қойдым. Енді былай дейді. Алия мен Айна екеуін бірге қосқанда 40 килограмм. Бірақ біз жеке-жеке Алия мен Айна қанша екенін білмейміз ғой. Бізге ең соңында Алияның салмағы қанша екенін білуіміз керек. Енді қараймыз. Алия мен Айна бізде, демек, А қосылған Б 40 килограмм. Айна мен Болат 50 килограмм. Б қосылған С 50 килограмм. Болат пен Серік 90 килограмм. С қосу Д 90. Серік пен Арман Д қосу Е 100 килограмм. Ал енді Арман мен Алия 60 килограмм. Демек, А қосылған Е, Алия мен Арман қатеден 60 килограмм. Енді мына жерде қараймыз. Егер біз барлығын қосып шығатын болсақ, е? Мына жерде барлығын қосып шығатын болсақ, не А нешеу? А 2-еу. Б 2-еу. С 2-еу. Д 2-еу. Е 2-еу. Демек, не істейміз? А қосылған Б, қосылған С, қосылған Д, қосылған Е тең болады. Мынаның барлығын қосамыз да 2-ге бөліп жібереміз. Неге 2-ге бөлеміз? Өйткені мына жерде А да 2-еу, Б да 2-еу, С да 2-еу, бәрі 2 реттен қайталанып тұр. Енді оң жағын қосамыз. 40-қа 50-ді қоссам 90, 90-ға 90-ды қоссам 180, 100-ді қоссам 280, 280-ге 60-ды қоссам 340, 340-ты 2-ге бөлем. Неге бөлем? Қайталап айтам. Мына жерде біз А 2-еу, Б 2-еу, С 2-еу, барлығы 2-еу болғандықтан біз өзін табу үшін 2-ге бөлдік. 170 болады. Енді қараймыз. Бізге бұл жерде табуымыз керек Алияның қанша килограмм екенін, е? Сондықтан біз енді орнына қойсақ болады. Мен қазір басқа түс маркер алып алайын. Енді қараймыз. Барлығын 5 баланың салмағын қосса 170 килограмм екен. Енді орнына қойсақ болады. Қараймыз. Б қосуды, Б қосудысы қанша бізде? Мынау бізде 50 килограмм. Міне мына жерде бар. Иә, ал Д қосу мына жерде Е болу керек. Мен шатасып екінші рет С деп жазып алыппын, кешірім өтінем. Мына жерде Е болу керек. А Д қосу Е қанша килограмм? Міне мынау бізде болады 100 килограмм. Иә, сонда бізде қандай болады? А қосылған 50 қосылған 100 тең болады 170-ке. Сонда А қосылған 50 мен 100-ді қоссақ 150 тең 170-ке. Осы жерден А табатын болсақ, кәдімгі қарапайым бізде теңдеу болып шықты. А тең 20. Сонда біз жауабын жазатын болсақ, мына жерде жауабы деп астына жазамыз. Алия бізде 20 килограмм болады екен. Тек қана бізде Алияны сұрап тұр. Қалғандарын да осылай орнына қойып тапсақ болады. 10-шы есепте былай дейді. Диаграммадан бірнеше жыл бойы салынған мектептердегі орын санын анықта. Оларды кемі ретімен жаз. Мынау 2012 жылы бүкіл республика аумағында 116 мектеп салынған. 2013 жылы 120 мектеп, 2014 жылы 113 мектеп. Ал сол мектептерде оқитын оқушылардың саны 50485, 46802, 52491, осылай барлығы, түсінікті. Енді оларды кемі ретімен жаз. Кемі реті деген бірінші үлкенінен бастап жазамыз. Үлкені қайсы? Міне 52591. Одан кейін 52414. Одан кейін 50485. Демек, мына жерге жазып шығамыз. 52591. Одан кейін 52414. Одан кейін 50485. Одан кейін келесі 46802 және 34873. 5 мектеп. Көп және ең аз мектептерді салыстырдық. 52591 мен 34873-ті салыстыратын болсақ, онда мынау бізде үлкен болады. Одан кейін 10-шы есептің әсінде сандарды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жаз, осы сандармен 4 теңсіздік құрастыр дейді. Енді қараймыз. Осыны оқушым бірінші видеоны тоқтатып қойып, өзің шығарып көр, одан кейін барып салыстырып видеомен шешіммен бірге тексересін. Мына жерде қанша болады? 50000 қосылған 2000 қосылған 400 қосылған 10 қосылған 4. Мына жерде 50000, иә? Одан кейін 400 қосылған 80 қосылған 5. Мына жерде 40000, одан кейін 1000-дықты 6000, мына жерде 800, 10-дығы жоқ, бірлігі 2. Мына жерде 30000 мыңдығы 4000, мына 10000-дықтар, е? Одан кейін 800, 100-дігі 7, 10-дығы бар, 3 бірлігі бар. Енді осылардан 4 теңсіздік құрастыр дейді. 52591,
үлкен 52414. Е? Бірінші теңсіздік 34873, кіші 46802. Одан кейін 46802 кіші 52414 тағы да. Ен төртіншісі 50485, үлкен 34873. Оқушым, сен өзіңе ыңғайлы басқа да бірнеше теңсізді құрастырып көруіңе болады. Және де кез келген сабақта видеодан бірінші, мысал қазір осыдан кейін төртінші сабақтың видеосын қарамай тұрып, бірінші төртінші сабақты өзіміз шығарып көреміз, одан кейін барып қана төртінші сабақтың есептерін видеомен тексеріп, түсінбеген жерімізді жақсылап түсініп аламыз. Сонда барлық өтілген тақырыптарды жақсы түсінетін боламыз. Егер бірінші видео қарап шыққан болсаң, онда қайтадан ерінбей жауап қойып, жарты сағат уақыт бөліп, осы үшінші сабақтың есептерін, болмаса өткен сабақтардың есептерін міндетті түрде теңдеулерді өзіміз тағы да шығарып көреміз.